Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Елімізде бүгіннен бастап барлық блок бекеттер алынып тасталды. Екі айлық үзілістен кейін темір жол қатынасы қайта жанданды. Қауіпсіздік шараларын ата-аналарға және барлық балаларға ескертіп келеді. Карантин режимін жеңілдетудің кезекті кезеңі Алматы облысында да іске қосылды. Саябақтар, ойын алаңдары, 50 адамға дейін демалыс орындары ашылды. Барлық жерде қоғамдық көлікті, кісі көрінетін жерде далада да жаңағы бетпердемен кісілер болу керек. Қыстың қамын жаз ойла. Панфилов ауданында қысқа жем-шөп дайындау науқаны басталды. Әсіресе ауданның 70-80% қамтитын Шарал округінде жұмыс қызу. Мынаны бастағанымызда 3-4 күн болды, шаптық, 2-3 күн кепті. Міне бүгін жинап жатырмыз. Бала ұлт болашағы, ел ертеңі. 1 маусым халықаралық балаларды қорғау күніне орай мемлекет басшысы Твиттердегі парақшасына жазба қалдырды. Қазақстандық бүлдіршіндерді төл мерекесімен құттықтады. Барша қазақстандықтарды балаларды қорғаудың халықаралық күнімен құттықтаймын. Бұл өскелең ұрпақтың амандығына, денсаулығымен, қауіпсіздігіне аға буын жауапты екенін еске салатын мереке. Еліміздегі әр бала мейірімге бөленіп, балалық шағын бақытты әрі қызықты өткізуге қақылы. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Балаларға базарлық. Балаларды қорғау күніне орай Кеген ауданда бүлдіршіндерге тосын сый жасалды. Аудан әкімдігі көтерген игі бастаманы білім және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі қолдады. Сөйтіп жалпы саны 170-ке жуық өренге сыйлық жасалды. Әсел Тарпанбаева көппалалы ана, жолдасы жалданып жұмыс істейді, табысы мардымсыз. Десе де қолдың қысқалығы ананың кең пейіліне кедергі бола алмаған. Ата-анасынан алыстап қалған 8 жасар Қуанышбекті де бауырына басып, ыстық мейірін төгіп жүр. Міне бүгін ел ағалары бұл бүлдіршіндерді алаңға жинап арнайы мереке ұйымдастырмаса да, ойыншықтар сатып алып беріп, тосын сый жасады. Алаңға шықпағанымызға көп болды. Ағалар бізге ойыншықтар әкелді, жейтіндер әкелді. Ағалардың сыйлығы әкеп берген ағаларға рахмет айтамын. Мен 1-сыныпты бітірдім. Мен жақсы оқып, мықты азамат болғым келеді. Үш баланың анасы Назгүл Шыныбекова жалғыз бастана. Бір басына жетерлік қиындығы бар. 14 жасар ұлы науқас, мектепке бармайды. Үнемі үйден оқиды. Ал жағдайды білетін ел ағалары бұл отбасын қашанда қайырымдылық шараларынан тыс қалдырған емес. Бүгінгі мерекелік сый қоржыны да бұл отбасын қуанышқа бөледі. Аудан әкімі Талғат Байділ мырзаға көп-көп рахметімді айтам, жұмыстарына табыс тілеймін. Үнемі осындай көмек қолын созып отырады және үйден оқитын балаларға үнемі қолдау көрсетіп отырады. Алғысым шексіз, жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Әрқашанда бірге болып, осындай балаларды қамқорлықтарына алып жүре беруіне тілектеспін. Карантин аяқталды. Алайда елдің амандығы үшін сақтық шаралары әлі де сақталуы тиіс. Сәйкесінше балаларды қорғау күніне орай Кегенде дүйім қауым жиналған салтанатты жиын өтпеді. Десе де көппалалы және аз қамтылған 125 отбасының жеткеншегі төл мерекелеріне арналған тартудан құр қалмады. Сонымен қатар 42 мүмкіндік шектеулі балаға бүгінгі мерекесіне орай арнайы сый-сияпаттар жасалып, отбасына барып, осы бүгінгі мерекесімен құттықтап, олардың әрқайсымен жеке-жеке қауышып, солармен пікірлесіп қайттық. Бәрінің көңіл-күйі жақсы. Бүгінгі бүлдіршін ертеңгі ел иесі. Жасқа жасалған жақсылық еселеп қайтады. Сондықтан қайырымдылық шарасын ұйымдастырғандар әрбір жеткіншек аман, балалар бақытты болсын деп тілейді. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Талдықорғандағы жастарға қызмет көрсету орталығы бүгін көшпелі концерт өткізді. Игі іске арқау болғандар шаһардағы бірнеше көпқабатты тұрғын үйлер ауласына барып мерекелік қойылым қойды. Орталық қызметкерлері мен еріктілері балақайларға арнап түрлі сыйлықтар мен тәттілер үлестірді. Концерт көлігін көргенде балалар үйлерінен жүгіріп шықты. Жүздері балбұл жайнаған. Мұндай мерекелік шараны күтпепті. Игіске арқау болғандар тосыннан жетті. Тіпті арнайы аниматорлар шақыртып, бала атаулының бәрі асқа күтетін мейрамның көрігін қыздырды. Ұйымдастырушылар күннің ыстығына қарамай, бүлдіршіндерді алаңға жинап, би билетті.
Поддержим! Вы посмотрите, что она творит! Давайте поддержим аплодисментами! Түрлі тәттілер мен сыйлықтар мереке иелеріне үлестірілді. Ал үйде отырған жеткіншектер бөлмелерін терезесін ашып, балконға шығып, атаулы күнді қашықтан тамашалады. Ұйымдастырушылар оларға арнап, арнайы экранда жалдапты. Мекеме мамандары үйдің терезесіне кранмен келіп, балаларға балмұздақ пен сыйлықтар табыстады. Бүгін аниматорлардың бәрі келіп концерт жасап жатыр. Маған бәрі ұнады. Осы үшін мен концертке шығып, өлең билеп бердім де мороженое алдым. Құрметті талдықорғандықтар, сіздерге көп-көп рахмет. Осы біздің балалар мерекелеріне бізге осындай көңілімізді көтеріп және осындай сыйлықтар бергендеріңізге көп-көп рахмет. Құрметті балалар, мен бүгін өте қатты қуаныштымын. Өйткені бүгін бізге осындай аниматорлар келіп, концерт беріп, көңіл-күйімізді көтерді. Барлық балаларды балалар қорғау күнімен құттықтаймын. Шарада еріктілер ертегі кейіпкерлерін сомдады. Балалармен қосыла би билеп, жинаған қауымның қошеметіне бөленді. Ал балалардың риясыз күлкісін көріп, қуанған ата-аналар дән риза. Бүгін 1-ші маусым халықаралық балаларды қорғау күніне Алматы облысы жастар басқармасы, Алматы облысының білім басқармасы және де Жетісу еріктілерінің бірлескен үлкен Талдықорған қаласындағы бүлдіршіндерге тарту таралғысы болып жатыр. Тәрбие тал бесіктен десек, еліміздің болашағы ол әрине ол жастар, балаларымыз аман болсын, дені сау ұрпақ болсын. Барша осы Қазақстандағы әлемдегі балаларды Жетісу жұртшылығының атынан, Жетісу жастарының атынан барша құттықтаймыз. Шара аясында 300-ден астам балғын түрлі сыйлыққа ие болды. Оларға тәттілерден бөлек ойыншықтар да таратылды. Ал көшпелі концерт көлігі қала көшелерін аралап, Еркін, Үйтас, Шайқорған саяжайларына барды. Мереке иелерінің көңілдерін көтеріп, атаулы күндерімен құттықтады. Елдана Сейхбайқызы, Нұрбек Нұржанұлы, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Қаратал ауданында да балалар күніне арнап, мүмкіндігі шектеулі балаларға құрмет көрсетілді. Облыс еріктілері арнайы мерекелік бағдарлама ұйымдастырып, сый-сияпат табыстады. Бұл мейрам мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған Қаратал күндізгі болу орталығы үшін бұрынғыдан өзгерек. Жылдағыдай дудуман болып, мейрамды тойлап жатар жеткіншектер жоқ. Карантинге байланысты үй жайында. Десе де оның тәрбиеленушілеріне еріктілер ерекше мерекелік шоу жасады. Сайқымазақтар үйлеріне барып, түрлі сиқырлар көрсету арқылы балалардың көңілін көтерді. Мұндай тосын сыйға риза болған балақайлардың қуанышы еселене түсті. Спасибо вам. Очень спасибо за эти подарки. Мейірімге бөленгендер қатарында Аружан да бар, 9 жаста. Өрен өзін құттықтап келетіндерді ертерек есіп біліпті, таң сәріден күтті. Өзгелердің сүйіспеншілігіне бөленіп, бала көңіл алып ұшып тұр. Сүйікті қуыршағын алып, шат-шадыман. Келген меймандарды жатсынбат, әңгімесін көсіле айтып, сайқымазақтармен қосыла ойнады. Рахмет сіздерге, немеремді бүгін мені құттықтап, біздің қуан немізге бөлісіп келгендеріңізге мың алғыс. Ең басты орталықтағы біздің ұжымдарымызға рахмет. Біздің мына Алланың берген бізге қуанышы ғой мына балалар. Осы балаларымыз аман болсын. Бұдан бөлек жомарт жандар ерекше күтімді қажет ететін 52 баланы шаттыққа кеңелтті. Оларға тәтті бәліштер, түрлі ойыншықтар және сабаққа қажетті құрал-жабдықтар тарту етті. Қайырымдылыққа ұйытқы болғандар өңірдегі кәсіподақ ұйымдары мен жеке кәсіпкерлер, сонымен қатар лидер еріктілер ұйымы да мерекенің берекелі өтуіне атсалысты. Еріктілер қатарында 7 жылдан бері онкологиялық аурумен күресіп жүрген науқас та бар. Балалардың көңіл күйін жеткізе алмаймын. Қуанғандарын көріп жүрегім олармен бірге алып ұшты. Лидер құрылғалы еріктілікпен айналысып келем. Өзім қатерлі ісікпен күресудемін. Екі балам бар. Әзірге шетелде ем алуға мүмкіндігім жоқ. Қаржы жинастырып жатырмыз. Балаларды қуанту біздің азаматтық парызымыз. Осы мекемеге кәсіподақтар жылда дәстүрге айналдырып, биыл 5-ші жыл келіп отырмыз. Балалардың осы жерде қолынан ұстап, олардың басын сипап, еркелетіп, кішкене көңілін аулау сондай мақсатта болу керек еді. Қазақстандағы карантинге байланысты. Сонда да келіп, балалар біз сендермен біргеміз,
біз сенден қастарыңдамыз деп, сонда көңілгеме келіп отырмыз. Қаратал күндізгі болу орталығы бұл мерекені жеткіншектерге барынша қызықты өткізуге тырысты. Балаларға онлайн жүйеде түрлі ойындар ұйымдастырды. Бұдан бөлек орталық тәрбиеленушілері республикалық елбасы қоры ұйымдастырған суретшілер байқауына қатысты. Айта кетейік, мүгедек балаларға арналған мекеме 60 балаға шақталған. Амина Құдайберген, Әсет Дүйсенбек, Жетісу арнасы, Қаратал ауданынан. Ал Байтерек оңалту орталығының қызметкерлері мүмкіндігі шектеулі бүлдіршіндерді мерекемен құттықтады. Күндіз болу мекемесі тәрбиеленушісі балалардың үйіне барып концерттік бағдарламасын ұсынды. Мұндай игі бастама дәстүрлі түрде ұйымдастырылып тұрады, дейді мамандар. Бүгінгі балалар мерекесі Дильфируза Омарбаева үшін ерекше. 8 жастағы бүлдіршінді құттықтау үшін оңалту орталығының қызметкерлері әртүрлі мультфильм кейіпкерлерінің кейпіне еніп келді. Олар сыйлықтарын табыстап қана қоймай, ән салып би билеп, ауладағы балалардың көңілін бір көтеріп тастады. Балаларымыз ауырмасын, тек қана ашық аспан, жақсылықта болсын. Бүгінгі мына бәйтерек ұжымына көп-көп алғыс айтам, отбасылар аман-есен болсын, бізді құттықтап отыр. Қызымызға қуаныш сыйлап отыр, көпте мыңда бір алғыс. Баршаларыңызға дендеріңізге саулық тілеймін, балаларымыз аман есен болсын. Қамқор жандар Бәйтерек оңалту орталығының 15 тәрбиеленушісіне тосын сый жасады. Мамандардың айтуынша, күндізгі емдеу орталығында 95 бала бар. Олар әлеуметтік қызметтің 8 түрі бойынша ем-дом алады. Келешекте орталық бала санын көбейтіп, оңалтуға арналған құрал-жабдықтарды жаңартпақ ниетте. Біздің демеушілеріміз бүгінгі күнге планета ағзан деген дүкеншіміз, ол кісілердің жаңа жасап атқан балаларымызға сый-сияпаты, ойыншықтар, оларға қажетті құрал-жабдықтар, осының түгеліне көмектесіп атқан барлық азаматтарға үлкен алғысымды айтқым келеді. Балаларымыз бақытты болсын, ұйқысы тыныш болсын, алаңсыз ойнасын, қуансын. Тек қана осы балаларымызға барлық жақсылығымызды аямайық. Рахат Рахымжанов, Мади Байбосынов, Жетісу арнасы. Қуантсаң баланы қуант. Қандай жағдай болмасын, сәт болмасын, олардың шаттығына шектеу жоқ. Бүгінгі балаларды қорғау күніне орай Жауғаштыдағы Ла-155-4 мекемесінде мерекелік шара ұйымдастырылды. Алаңсыз асыр салар шағында тағдыр тәлкегімен 4 қабырға ішінде өсіп жатқан бүлдіршіндерге құрмет көрсетілді. Сыйлықтар табысталды. Жанары жәудіреген, өмірден еш хабары жоқ 19 сәби. Жауғашты әйелдер колониясында өсіп келеді. Олардың мұнда түсуі әртүрлі болғанымен себеп бір – ананың қателігі. Тағдырдың басқа салғанына қарамастан етегіне еркелей жүрген бала қайын жеткізу әрбір ананың арманы. Үлкен асылымыз, үлкен піл сияқты денсаулығы мықты болсын, үлкен азамат болсын, соған арнап, арнайы подаркісі. Бүгінгі мерекеге дайындық өзгеше. Ананың да, баланың да жүзі ашық. Бірі ұлын, бірі қызын жетектеп, мәре сәре. Көңілді кеште алдымен балақайларға сүйіп көретін мультфильмдері көрсетілді. Артынша ертегі кейіпкерлері кіріп келіп, таң тамаша әсерге бөледі. Сыйлық қоржынынан қалауларын үлестірді. Құрметті аналар, құрметті балалар, мына бірінші маусым балалар қорғау күні құтты болсын. Тек қана денсаулықтары мықты болсын, аман болсын. Аналармен бірге үйге оралуларыңызға тілектеспіз. Мен сәбейіммен осында жүргеніме бір жылдан асты. Мені үйде қос сәбейім тосып отыр. Әрине, еркіндікке не жетсін. Көп жағдайда байқай бермейміз. Еш шектеусіз жүріп тұрғанда, баламен шығып қыдырғанда сезіп жатамыз. Ата-анамызды олардың мейірімін қасында болғанда бағалай бермейміз. Бұл жер бәрін түсіндіргендей. Сол себепті мен және басқа аналар бізбен бірге осында тұрып жатқан балаларымызға қолайлы жағдай туғызғымыз келеді. Олар сезінбесе екен дейміз қиындықты. Қазір елімізде әйелдерге арналған 6 түрме бар. Бірі осы Жауғашты колониясы. Соңғы 20 жылда бұл жерде 509 сәби дүниеге келіпті. Ал ресми дерек бойынша тағдыр теперішінен темір тордың тұрғынына айналған 36 мың адамның 2,5 мыңы әйелдер. Камшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Іле ауданынан. Әр баланың өз даралығы бар, сондай-ақ ішкі дүниесінде тығылып жатқан өнерде болады. Біздің түсірілім тобы бұлбұл үнімен көпті таңғалдырып жүрген кішкентай әнші қызбен танысып қайтты.
Маусымның алғашқы жұлдызы балаларды қорғау күні. Әлем елдері бұл күнді 70 жылдан бері атап өтеді. Осындай атаулы мереке қарсаңында мен сіздерді ерекше сопрано дауысты талдықорғанды кішкентай бүлдіршінмен таныстыратын болам. Бұл ұнжу Есімжан 8 жаста, 4 жасынан сахнада ән салады. Үйдегі 3 қыздың кенжесі. Анасының айтуынша ұнжудың бойындағы өнерді алғаш балабақшадағы Айман есімді тәрбиешісі байқапты. Осылайша кішкентай ұнжудың әсемінін өзгелерде тыңдап таңырқай бастайды. 7 жасқа толғанда атанасы музыка мектебіне бермек болады, алайда... Ол мектепке біз тәртібін білмек, кішкене кешігіп бардық. 12 сентябрьде бардық, ол 1 сентябрьде бітіп кетеді екен. Конкурс бітті, экзамен бітті, тест бітті, сіздің балаңызға орын жоқ деді. Сонда да болса тыңдап көрек деп апарып тұрғысын, баламды тыңдады. Слухын тыңдады да, бірден әнжу қандай өлең айта аласың деп еді. Әнжу айғара көзді, бірден айтып кетті акапелина без музыки. Содан апайлар жиналып, ойбай мынаңында керемет әнші екен, даусы керемет екен деп сол жерде бағалып, сол жерде жаңа автоматты түрде қабылдандық. Қазір әншіңіз қос мектептің үздігі, үлгерімі өте жақсы. Қосымша домбыра мен пианинаны да үйреніп жүр. Өнері әкесінен дарыпты. Ол облыстық, республикалық байқауларда ғана емес, тіпті халықаралық өнер додаларында да топ жарған. Ресейдегі байқауларға да жолдама алған етті данасы. Алайда отбасылық жағдаймен бара алмапты. Қазір ұнжу онлайн байқауларға қатысып жүр. Үйде 2 ай карантиндан мен қазақ вальсын әнін айтып, видеоға түсіріп, бала дауысынан жібергенмін. Ұнжудың ендігі арманы әлемге танымал әнші болу. Қазақ өнерінің бұлбұлы Бибігүл әжесінен бата алып, Димаш ағасымен дуэт айту. Меруерт Қыдырбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы. Елімізде бүгіннен бастап барлық блок бекеттер алынып, темір жол қатынасы жанданды. 2 айдан аса үзілістен соң ашылған вокзалдар іске кірісті. Онда коронавирустық пандемия кезінде барлық қауіпсіздік талаптарын сақталған. Кіреберісте жолаушылардың дене қызуы тексеріліп, вокзалдар ішінде санитайзерлер қойылған. Қызметкерлердің барлығы маска киіп, қолғаппен қызмет көрсетеді. Жолаушылар тағы нені білуі тиіс? Тілшіміз айтсын. 15 мамырдан бастап елімізде 354 мың билет сатылған екен. Оның 54% жолаушылар онлайн түрде сатып алған. Бүгін бірінші күні 54 этапта пойыз іске қосылды. Жолаушылар мынаны ескеру тиіс. Вокзалға бір реттік қолғап және бетпердесіз жолаушылар кіргізілмейді. Және жолаушыларды шығарып салушы жолдастарда кіргізілмейді. Жүгі көп және үлкен кісілерге вокзал қызметкерлері көмектесетін болады. Купеден меніше ашығу, нені арақашықты сақтау, бір метрге шын. Сол купеден шыден отырып, бір вагоннан бір вагонға бармау шықтау. Я өз вагондыр. Маска қолдану, жаңағы перчатки. Ресторан вагондар істемейді, сондықтан жолаушылар тамақты өздерімен алып кіруі тиіс. Әр жолаушы пойызға отырғаннан кейін анкета толтырады. Анкета жолаушыдан жол үстінде не, одан кейін коронавирустық инфекция анықталып жатса, онымен байланыста болған адамдарды тексеру үшін қажет. Егер де мысалы бір адамның коронавирустық індет табылатын болса, оны жеке купеге жауып тастайды, оқшалап тастайды. Осыдан кейін барып жаңағы жолсерік өзінің жаңа машинистке және пойыздың басшылығына хабар береді, осындай жағдай орын алғанда. Олар өз тұрғысында алдағы тұрған станциядағы диспетчерге хабарлама береді. Жаз келді, оқушылардың демалысы басталды. Жолда балашаға көп. Олардың қауіпсіздігі үшін бүгіннен бастап темір жол қатынасында 800 полиция өкілі жұмысқа кірісті. Жаз айдың кезінде темір жол көлігі аса қауіпті жол көлігі болғандықтан қауіпсіздік шараларын ата-аналарға және барлық балаларға ескерткім келеді. Бізде жыл бойын осы балалар ойнап жүріп, жолдың бойында төтенше жағдайларға куә болып жатамыз, келеңсіз оқиғалар болып жатыр. Сондықтан сол мәселелерге жол бермеуді сұраймын. Бүкіл азаматтардан, балаларға үйде түсіндіру жұмыстарын жүргізу қажет деп ойлаймыз. Нұрлы жол вокзалында жолаушы көп болғанымен ығы-жығы жүріс аз. Кіріс шығыс, отыру тәртібі тәртіппен жүзеге асырылуда. Жолаушылар да ұқыптылықпен дайындалып келген. Антисептик, перчатка, маска запасная.
Билетім бас, бұрынғыдай. Маскы мен антисептик аламыз. Печатка бар. Онлайн алды. Бүгін Нұрлы жол теміржол вокзалынан 10 жолаушылар пойызы жүр. Оның 4-еуі электропойыз, 6-ауы жолаушылар пойызы. Ертең елімізде тағы 39 этап іске қосылады. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. Бүгіннен бастап карантин шаралары Алматы облысында да жеңілдетілді. Тиісінше қала аудан аралық жолдарында шектеу алынды. Алайда арқаны кеңге салуға босаңысуға ерте. Әлі де болса қоғамды орындарда көшеде азаматтарға бетперде тағып жүру, санитарлық талаптарды сақтау, арақашықтық сынды тәртіптер талап етіледі. Демалыс орындары, саябақтар, ойын алаңдары қайта ашылады. 50 адамға дейінгі қоғамдық тамақтану орындары, фитнес-спорт залдары жұмыс істейді. Ал әзірге кинотеатр, кафе, ресторандарға рұқсат жоқ. Көпшілік болып бас қосуға да болмайды. Бұл туралы өңірдің бас санитары Қайрат Баймұхамбетов мәлімдеді. Ақпарынша облыста бүгінгі күні індеттің ілмегіне іліккендер 360-тан асқан. Соңғы тәулікте жаңадан тағы 10 адам тіркелді. Науқастардың 5-еуі Талдықорғанда болса, 3-еуі Алакөл ауданында, жалпы өсім 3.2%-ға жетті. Кісі көп жиналатын жерде далада да жаңағы бетпердемен кісілер болу керек. Кинотеатрлар, көрме, интернет клубтар, ойын мекемелері бәрі жабық болады. Онан кейін түнгі клубтар, кальян барлардың бәрі жабық болатын болады. Балалар сауықтыратын орталықтар, лагерлер тоже жабық болады. Елбасы әлем таныған кемеңгер тұлға, ел басқарған 30-ға жуық жылда Қазақстанды халықаралық деңгейге шығарды. Қаланы, даланы түлетті, жаһанға ядырлық қаруға қарсы үндеу тастады. Тұңғыш президент Нұрсұлтан Әбішұлы Сара жолы ғылыми тәжірибелік конференцияда кеңінен айтылды. Нұрсұлтан қаласында өткен онлайн басқосуға 10-нан аса жоғарғы оқу орнының ғалым профессор оқытушылары қатысты. Қашықтықтан пікір алмасып, елбасы еңбегі жайлы ойларын ортаға салды. Сарабдал саясаткер мықты басшы деп бағалап, бүгінге дейін атқарылған еңбектерін таныстырды. Қыстың қамын жаз ойла деген Панфилов ауданында қысқы мал азығын дайындау науқаны басталды. Әсіресе ауданның 70-80%-ын жем шөппен қамтамасыз ететін Үшарал ауылы маңында жұмыс қызу, шаруалар шөп шауып, еңбек көрігін қыздыруда. Шарал аудан жемшөбінің 80%-ын дайындайтын округ. Қазір мұнда шабындық жұмыстары қызу. Жоңышқаның бірінші орыны жүріп жатыр. Шаруалар енді күзге дейін бел шешпейді. Әусатықов шаруа қожалығыда тынымсыз тірлікте өшкен. 18 гектар алқаптың 10-ын орып жатыр. Жалғалған техникаларды тиімді пайдалануға тырысады. Тек қол күші өздерінен 5 ағайын 5 шақтап ортақ істің орайын келтіруде. Қазір міне 10 гектар жерде жоңышқа бар. Жаңағы алқап 6 гектар болатын, мынау 4 гектар, 10 гектар жерде. Ал қалғанына жаңағы жүгері егіп қойдық. Мынаны бастағанымызда 3-4 күн болды, шаптық, 2-3 күн кепті. Міне бүгін жинап жатырмыз. Уақытысында шабылған дүние, міне көк көмбек бұл адам өзің жерін деп көді. Ал 15-20 күннен соң мұнда құрақ шабылады. Оны базарға барып өткізгенше жергілікті тұрғындар беде дейді, жоңышқа жетіледі. Оны 2-3 қайтара шабады. Пішенді де солай кезегімен орады. Жаздың соңын ала жүгеріні жинап, сырттан алушыларға сатады. Телімдей жерге осылайша тер төге жүре бұйырған нәсібін алады. Әрине шаруа жүргізуге мемлекет қолдау сеп. Тұқым мен тыңайтқыш жүгеріге субсидия алады. Шаруашылық иесінің айтуынша шаруаларға жағдай жасалып отыр. Бірақ мына субсидияға порталға кіру үшін 10 мың теңгеден төлеп жүргеміз. Енді міне осы бірінші үйінен бастап, ол 30 мыңға көтеріледі дейді. Сол енді артық шаруалардың қалтасы көтермейді. Мысал үшін мен жаңағы 8 гектар жерге жүгері егем. Жүгерінің барлығын есептейтін болса, ол порталға кіру үшін 30 мың теңге төлесек, біз жаңағы жүгерінің несін аламаймыз субсидиясын. Ол жүй алсақ, алғанның өзінде ол жүй ақтамайды. Үш ауылдан тұратын Үшарал ауыл аймағында 404 шаруа қожалығы бар. Мал егін шаруашылығы мен жемшөп дайындаумен айналысады. Оған сазды жер сеп. Даңғылақ пен Өсек өзенін бірнеше бұлақ көзін қоспағанда жер асты суы жақын. Бұл табиғи шабындық пен жоңышқа жүгері өсіруге қолайлы. Бізде енді округ бойынша 2000 гектарға жуық шабыстық алқап бар. 1700 гектар жоңышқа егілген.
3200 гектардай жүгер егісі егіліп, биылғы жылға болды. Жүгерінің алғашқы суын ұстап атыр. Мына күзгі қысқа жемчөп дайындауға жұмыстар басталып кетті. Жоңышқаның бірінші косын уже орып, шаруа қожалықтары 40-50%-ға жетті. Енді бір 10-15 күннен кейін жаңағы мынау табиғи шөпті шабу басталады. Қазіргі негізгі жұмыс көктем қысқа мал азығын дайындау жұмыстары жүріп жатыр. Бүгінгі күні 2000 гектар көп жылдық шөп және 1000 гектарға жоқ естесімен сені қос жаңағы орылып мал азығы дайындалып жатыр. 130 мың тоннаға жоқ жиналады шөп естесімен сені қос бар жаңағы көп жылдық шөптер бар сондай. Панфилов ауданында қазір 43600 гектар суармалы жер бар. 12-13 мыңға жуығына көп жылдық шөп өседі. 26200-і жүгер алқабы. Бүгінде дала аруын күтіп баптау жұмыстары басталды. Жалпы биыл жүгер өсіруге 11700 тонна тыңайтқыш алынды. Тұқымда жергілікті, тіпті арзандатылған жанар жағармайда жеткілікті, суда мол. Бабы келсе, жаркенттіктер әр гектардан 63 центнерден өнім алуды көздеп отыр. Жазира Исаева, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Жұмыспен қамтудың жол картасы жұмыс үстінде. Бүгінде Алматы облысында 3,5 мыңға жуық азамат екі қолға бір күрек тапты. Істің көзін тауып, кәсіптен нәсіп тауып отыр. Алғашқы легі Алакөл ауданында. Мемлекеттік бұл бағдарламаның тиімділігі сол, тұрғындар бірнеше жылға келісім шарт бойынша мал шаруашылығы, құс көгөніс өсіруменен тағы да басқа кәсіппен айналысуға мүмкіндіктері бар. Ең бастысы, жұмыссыздардың еңбек етіп кәсіптерін дамытуға ұмтылыс береді. Нәтижелерін өздері көріп те жатыр дейді Алакөл аудандық жұмыспен қамту орталығының өкілдері. 1359-ы қамтылды жұмыспенен. Былтырғы жылы кредит бойынша бізде 208 миллионға 51 адам кредит алған болатын, аз пайызбен, 6 пайыздықпенен, және де 75 миллионға грант алынды. Ал бүгінгі 70 адам алып отыр грантты. Солардың бірі Үшарал қаласының тұрғыны Аян Қабдырашева. Мемлекет қаражатынан ол аудан орталығынан қыз келіншектерге арналған алғашқы джампинг фитнес орталығын ашып жұмыс жасауда. Ауданда жоқ болғандықтан ошақты ашу ой келді. Қондырғыларының бағасы қымбат болғандықтан сапасына сай адам екен кәсіпкерлер палатасында оқып бітірдім 2019 жылы күз айында. Солардың жаңағы көмегі арқылы бізге мемлекеттен қаражат бөлінді. Сол қаражаттың грантын ұтып алдым, жаңағы бизнес идеямды қорғап. Сол ақшаға осы джампинг фитнесін ашу ойы келіп, осыны жаңағы аштым. Шарал қаласының тағы бір тұрғыны Фаина Сидикова орталықтың бастау бизнес бағдарламасы бойынша оқып, қайтарымсыз грант алды. Енді ол жұмыссыз емес, керісінше жергілікті тұрғындарға жұмыс орындарын тауып беріп отыр. Қазір арендада отырмыз, жақсы көмектесті, алдағы уақытта жоспар көп, ары қарай жұмыс жасаймыз. Тағы мемлекет тарапынан кәсібімді дамытуға көмек болып жатса, үлкен салон ашқым келеді. Сонымен қатар Балапанов ауылының тұрғыны Сайран Атажанов болса, қысқа мерзімді кәсіптік оқудың арқасында жол құрылыс мамандығын меңгеріп шықты. Қазір жаңа мамандық бойынша Талдырған Қалбатау бағытындағы күрделі жол жөндейтін Ситик компаниясына жұмысқа орналасқан. 15 күннің ішінде бір маман иесі болып орналасамыз бұйырса. Жалпы осы мемлекет бағдарламасына көптеген алғысымызды айтамыз. Осындай мен сияқты жұмыссыз жүрген, маман таңдаймай жүрген азаматтар жаңағы сала таңдап, маман таңдап, осындай жаңағы бір маман иесі болатын мүмкіншілікті болып тұр. Облыста жол құрылысы саласында жан жақты білімді мамандар тапшы. Соған орай облыс әкімі мемлекеттік бағдарлама бойынша қажетті кадрларды дайындауға тапсырма берген болатын. Тек қана Алакөл ауданы бойынша 51 адам жол құрылысы мамандықтары бойынша оқып, Ситик жол құрылысы компаниясына жұмысқа орналасты. Ал Ақсу мен Сарқан аудандарының 25 тұрғыны да осы сала бойынша кәсіптік білім алып, жұмыспен қамтылды. Бүгінгі уақыт талабына сай еңбек бағдарламасы халыққа кең ауқымды көмек түрлерін ұсынуда. Бұл жұмыссыздықтың төмендеуіне айтарлықтай әсер етері сөзсіз. Роза Дүйсебаева, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы.
Сақтанған сақтайды. Көксу аудандық төтенше жағдайлар қызметкерлері мектеп директорларымен кездесу өткізді. Онлайн жүздесу өрт қауіпсіздігі тақырыбында өтті. Себебі мектеп бітірушілердің алдағы уақытта соңғы қоңырауы 3-4 маусым күндері өтпек. Ал ауданда 25 мектеп бар. Сондықтан барлық қауіпсіздік талаптары сақталуы керек. Азаматтық қорғау капитаны ауданда тіркелген өрт оқиғаларында мысалға келтірді. Жыл басынан 174 түрлі шақырту болған, 13 өрт тіркеліп, одан 3 миллион 600 мың теңге залал келді. Өрттің негізгі себептері қарапайым сақтық ережелерінің орындалмауы, электр сымдарының тұйықталуы мен балалардың шалағайлығынан болған. Сондай-ақ сала маманы суға шомылу маусымы басталуына орай арнайы дәріс оқыды. Мектеп басшыларының сұрақтарына жауап берді. Сол кезде енді балалардың жазғы демалысы қауіпсіз өткізу бойынша мына өрт қаупі кезеңі және шомылу маусымы кезеңі бойынша осындай нұсқаулықтар өткіздік. Жалпы осы білім беру мекемелерінде мұғалімдер чаты, ата-аналар чаты солар арқылы біздің нұсқама жаднама таратуды бойынша сондай жұмыстар өткізілуде. Құрметті көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен келер күні қауышамыз. Аман сау болыңыздар.